Құрметті студенттер, саламатсыздар ма? Бүгінгі түркі өркениеті пәніне келетін болсақ, дәріс сабағымыздың тақырыбы қазіргі уақытта пантүркішілдік пен евразияшылдық идеялардың ерекшеліктері мен қарама-қайшылықтары. Жалпы жоспарға келетін болсақ, жоспарда екі бөлімнен қарастырамыз. Пантүркішілдік идеясының пайда болуы мен мақсаттары және де евразияшылдық идеядан іске дейін. Дәрістің мақсатына келетін болса, пантүркішілдік идеясының пайда болуы мен мақсаттары евразиялық идеяны жақтаушы және оны жүру барысына қызығушы көптеген саясатшылар еңбектері. Олар идеядан орасан зор өркениетті болашақты көру үшін елбасының қандай қимыл евразиялық ықпалдастық мемлекеттер болашағының ортақ тарихи кезеңі. Евразиялық идея 19-шы ғасырда пайда болды. Данилевский Евразия идеяның көрнекті өкілі Россия и Европа еңбегінде евразияшылдық идеяның қалыптасу мен даму тарихы. Жалпы 20-шы ғасырдың 20-30-шы жылдары Евразия идеясы орыс эмигранттарының әлеуметтік философиялық қозғалысы ретінде қарастырылуы. Евразиялық идеяны іске асыруы мен жүру барысы. Жалпы пантүркішілдік идеясының пайда болуы мен мақсатына келетін болса, 20-шы ғасырдың басында түрік халықтарының ұлт азаттық күресіндегі негізгі бағытын таңдау бірігу негізі олардың исламшылдыққа немесе олардың түрік қауымдастығына түрікшілдікке бет бұрумен тікелей байланысты болды. Пантүркішілдік панисламизм ресейде 19-шы ғасырдың 80-ші жылдарында татар интеллигенциясы мәдени либералды қозғалысы ретінде өмірге келді. Оның теориясының қалыптасуы мен таратылуы қырым татар ағартушыларының қоғамдық және ғылыми қызметтерімен тығыз байланысты. Пантүркішіліктен шыққан жадидшілік екі идеяның ағартушылық пен діннің бірігуі білдіреді. Жадидшіліктің негізін салған Исмаил Гаспаранский 1851 мен 1914 жылдары 1883 жылы ресейдегі мұсылмандар тіл, идея, әрекет жағында да бірігу керек деп атап көрсетті. Оның ізбасары Жүсіп Ақшора түркі тілінде сөйлейтін ұлттар бірігіп бірлікке келген ұлт одағы болып құрылуы керек дегенді ортаға салды. 1917 жылы Қазан төңкерісінен кейін түркішілдікті жақтаушылар ересек қуғынға ұшырап, көпшілігі Түркияға кетті. Сөйтіп бұл идея түрік зиялыларының қолына өтіп, жаңа Түркияны қайта гүлденудің рухани тірегіне айналды. Жалпы пантүркизм немесе түркішілдік түркі халықтары қоныстанған мемлекеттерде кеңінен таралған зайырлы ұлтшылдық ілім. Олардың этникалық мәдени және тілдік қоғамдастық негізінде саяси шоғырлану қажеттілігі идеясына негізделген. Ол 19-шы ғасырдың екінші жартысында қалыптасты. Бастапқыда Осман империясының түріктерімен бірігуге ұмтылған Қырымдағы түріктер арасында қозғалыс басталды. Пантүркизм идеологиясы ғасырдан астам тарихы бар және Иранның антиподы парсы мәдениеті үстемдік еткен ел ретінде пайда болған тұран ұғымымен тығыз байланысты. Тұраны Иранның солтүстігінде, ал Кавказдан Саян тауларына дейінгі үлкен кеңістігі Орал Алтай тілдері отбасының барлық этникалық топтарын қамтыған тұран халықтарының атақонысы ретінде қарастырылды. Сонымен бірге түркі әлемі осы кейін тұраның осы ретінде қарастырылды. Сәйкесінше пантүркизм кеңірек және анық емес пантруанизмнің шоғырланған көрінісі ретінде әрекет етті. Бастапқыда тұран орталық Иран әдебиетінде, Иранның солтүстік шығысында орналасқан және көшпелі Иранның тайпалары
қоныстанған ел деп аталды. Бірақ орта ғасырларда топоним өзінің қазіргі мағынасына ие болды. Ал құрметті студенттер, бұған түркішілдік негізін қалаушы, міне алдарыңызда суреті көрініп тұр, Исмаил Бек Каспиринский. Пантуркизм өзінің төп тамырын 1883 жылы Бахчисарайда Қырым бүкіл түркі қоғам қайраткері, ағартушы және публицист Исмаил Бек Каспиринский. Исмаил Гаспаралы шығарған Терджиман газетінен алады. Ол бірінші болып 1905 жылға дейін орыс, кириллица және түркі араб тілдерінде газет шығарып, Ресейдің барлық түркі және славян халықтарын ағарту мен шоғырландыру идеясын алға тартты және дамытты. Жалпы 1905 жылдан кейін газет тек араб тілінде шыға бастады. Аудармашы Терджиман большевиктер тарапынан 1918 жылы жабылып күні бүгінге дейін жарияланбай келеді. Ресейлік түріктер арасындағы алғашқы әйел редактор және журналист Гаспиринскийдің әйелі Симбирскийден Мишарка Зухра Акчурина болды. Ағартушылық идеясы Қырым, Еділ жайық, Орта Азия мен Азербайжан түркі және орыс зиялылары мен дін басыларының үшін тапты. Үнін тапты. Каспиринский сол кездегі түркі тілінің жеңілдетілген түрін барсы және араб қарыздарынан тазарту арқылы барлы түркі тілдерінің бірігуіне алғашқы қадамдар жасады. Оның жоспары бойынша бұл тіл әлемдегі Мені керек, құрметті студенттер, сендердің алдарында сурет тұр, ол Юсуф Акчура. Түркі халықтарын консолидациялаудың келесі қадамы ол 1902 жылы Каирде түрік журналының шығуы болды. Журнал беттерінде пантюркизм, исламдануға балама идеясы негізделді. Пантюркизмнің алғашқы ғылыми теориялық негіздемесінің өзі ол 1904 жылы шыққан Қазаннан шыққан татардың Юсуф Акчураның. Жалпы Юсуф Акчурин тәрзи саясатының үш түрі мақаласы болып саналады. Төрт жылдан кейін ол 1908 жылы осы идеяларды одан әрі дамыған әзербайжандық Әли Гуснизадының Түркілешмек, Исламлашмак, Заманлашмак, Түріктендіру, Исламдандыру және модернизациялау атты мақаласы жарық көрді. Жалпы алдарыңызда пантүркілік символика. 2012 жылдың 22 тамызында түркі кеңесінің жанына біріккен түркі тілдес мемлекет бір туды қабылдады. Жалау үшін барлық төрт мемлекеттің несін естелген екен, рәміздерін алған екен. Ол күн деген ол қырғызстанның туынан алған. Жұлдыз әзербайжандікі. Жарты ай ол түркиянікі. Ал түсі жағынан қазақстандікі. Бұл ұлттық жалаулардан кейінгі екінші міндеті ту. Бұл элементтердің барлығы әдетте басқа түркі тілдес елдерінің немесе аймақтардың жалауларында кездеседі. Біз бірге үлкен жетістікке жете аламыз. Жаңа ту Европалық одақты туындай болады. Ол ұлттық түркпен бірге барлық түркі тілдес елдерде міндетті болады, деді Түркияның сыртқы істер министрі Ахмет Давутоғлы Бішкектегі баспасөз конференциясы. Алдарыңызда жалпы мына Турбецкая және Евразиялық идеясы, да? Алдарыңызда суретте Николай Сергеевич Турбецкий, да? Жалпы 20-шы ғасырда мәдени философиялық сипаттағы көптеген идеялар, теориялар пайда болды. Олардың бір қатарының ғұмыры қысқа болып, әлде қашан ұмтылса,
енді бір қатар қоғамды санадан мұқтап орын алды. Ал енді бір қатары пайда бола салысымен көлеңкете қалып қойды да көп жылдардан соң қайта дәуірледі. Евразиялық идея осы соңғысына жатады. Ол 1921 жылы 3 маусымда Софияда орыс эмигранттарының діни философия үйірмесінің мәжілісіне негізделді. Ол Трубецкий мен Савицкий қалаған және марксизм мен социалистік құрылыстың жаңа евразияшылдық бағыт өмірге келді. Осы жылы ол өзінің танымал Европа және адамзат шығармасын жариялайды. Бұл шығарма евразияшылдық идеясының құрыла бастауымен, яғни идеологияның пайда болуына әсер еткен ерекше шығарма ретінде көрініс табады. Одан кейінгі уақытта Трубецкийдің қызметі екі бағытта дамыған. Ол бірінші бағыт филологиялық және лингвистикалық проблемаларға бағытталған ғылыми бағыт. Ал екінші евразияшылдық қозғалысына қатысуына байланысты мәдени идеологиялық бағыт мақаларды евразияшылдық идеясына бастауымен қатар оның негізгі мағыналарын ашып бере алады. Евразияшыл идеясын қолдаушылар арасында екі түрлі бағыт пайда болды. Біріншіден географиялық тұрғыдан бұл идея қарастырды, яғни Европа, Азия және олардың түйіскен жерінде екі цивилизацияға да жатпайтын континент болу керек деп есептеді. Ал екіншіден бағытында бөлінушілік, яғни Европа, Азия деген ұғым жоқ. Олардың идеяларында тек қана евразиялықтар бар. Жалпы евразияшылдық идеяны іске дейін екінші бөлім. Евразияшыл көп халықты ұлт дейді, немесе Гумилевтің кейінгі евразиялық суперэтнос атауын пайдалансақ, бір тұтас үйлесімді құрамындағы әрбір халықтың құқығы мен ерекшелігін мойындайды. Бұл мұраттың негізін салушылар көп ұлтты евразиялық мәдениеттің негізі материалды база, немесе мемлекет алдында бас июшілік емес, ең алдымен руханият және рухтың биіктігі болу керек деп түсінді. Осыған орай Евразия философиясы, Евразия көп халықтың ұлтының философиясы сияқты жаңа термин енгізу қажет сияқты. Өмірді орнықтырудың сыртқы формасына қарайлаушылық пен мемлекет алдында бас июшілік бұл батыстың таңдап алған жолы. Ол руханияты өзіне тән мәдениет тумалығын жоққа шығарады. Батысқа деген кірпияздық және батыстық центризмді сынау Евразия қозғалысы өкілдерінің коммунистік Ресейде марксизм және большевизмді сынаумен байланысты болады. Олардың пікірінше қазан төңкерісі елді толығымен әлемдік өркениеттік даму жолынан шығарды ұстап, батыстың тұйыққа тірелген рухтан да ада жолына апарып тығырыққа тіреді. Жалпы ерекше географиялық дүние іспетті Евразия тұрғындары не батыс европалықтарға, не қиыр немесе оңтүстік шығыс азиаттарына ұқсамайды. Евразия халықтарда славяндардың және тұрғындардың ерекшеліктері аралас болады. Осыдан барып, шығыс батыс жүйесінде Қазақстан мен Ресейдің орны жөнінде мәселе шешілуі керек. Қазақстан мен Ресей батыста шығыста емес, олар Евразияға жатады және бір тұтас славянды тұрандық айырмашылыққа білдіреді. Батыс орыс мәдениетінде шығыс әуендері керісінде шығыс мәдениетінде батыс әуендер мен элементтер кездеседі. Бұл орыс және батыс басқа евразиялық мәдениеттің ұқсастығымен, олардың тарихи астасуымен, тіпті олардың түріктермен, угро-финдермен, моңғолдармен, тарихи достастық байланыстармен дәлелденеді. Жалпы осы дәрісті қорытындылай келгенде, балдар, адам мен табиғат, техника мен адамгершілік, ислам мен христиандық, ұлттық пен жалпы адамзатты, атлантизм мен континентализм арасында теңсіздік аса зор күйреуге барлық планетаның жойылуына апарып соқтыруы мүмкін.
Евразия шалдықтың адамны дүниеге қатынасты түріндегі мәдени философия доктрина ретінде жүзеге асыру осы тенсіздікті жойдың басты жолы адам тіршілігінің әртүрлі тараптарын үлестірудің тәсілі болар еді. Қазіргі кезеңде Қазақстанда евразиялық мұраттың кең де терең мәнге ие болуы да сондықтан. Қазіргі жаһандану заманында ешқандай мемлекет өз бетінше жалғыз өмір сүре алмайды. Қазақстанда өзінің ұлттық тәуелсіздігін евразиялық аймақтағы Ресей мен басқа елдермен көп деңгейлі интеграцияға түсу және өзінің ұлттық мүддесін сақтау арқылы ғана орнықты дами алады. Евразиялық экономика одаққа кіру бұл тәуелсіздікті нығайту мен инновациялық дамудың даңғыл жолы. Сонымен мемлекетті тәуелсізді тек қана евразиялық интеграцияны одан әрі өрістету арқылы ғана сақтауға, нығайтуға және дамытуға болады. Амандан бер лекцияны айтып келе, сіздерге енді мен бекіту сұрақтарын қояйын. Бірінші сұрақ, евразиялық идеяны ең көрнекті өкілдерінің бірі атап көрсетіңіздер. Исход, екінші сұрақ, исход востоку қай жылы шықты? Ең басында осы сөзді айтып кеттім мен сіздерге. Қай жылы тымыды мен оның ұйымдары қолда бар ықпалдастықтың мүмкіндігін толығымен іске асыра алмады. Келесі сұрақ, қай жылы, қай күні Қазақстан президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университетінің студенттерімен және профессор оқытушылармен кездесуінде одақ құру туралы идеясын ұсынды. Және де манадан бер лекцияда айтқан нәрсемізді қандай әдебиеттен пайдаландық деп ойлайсыңдар ия? Бірінші әдебиет Алан Барнард антропология тарихының теориясы 2007 жылы шыққан. Екінші Клаус Шваб 4-ші индустриал революция 2017 жылы шыққан. Келесі Абжапарова инициал БЖ ежелгі шығыс тарих. Оқу құралы Алматы эпиграф 2016 жылы шыққан. Келесі әдебиет Омарбеков қазақ түркілерінің этникалық тарихы біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мыңжылдықпен біздің заманымыздың 9-шы ғасыры. Оқу құралы Алматы қазақ университеті 2013 жылы шыққан. Келесі әдебиет ол Байжуню. Инициал ЖГ Тюрки и Великая степь. Историческая миссия и фундаментальная культура и культурные инновации. Байжумин, Алматы, Казахская академия спорта и туризма. 2019 год. Страница 216 и 7. Ал құрметті студенттер, сау болыңыздар. Келесі кездескенше.